Ал сәлем, достар! Бүгін мына аюдың туған күні. Мына аюдың, осы аюдың туған күнін жасаймыз. Мына қонақтары келіп қапты, достары, күшік кепті, мына тағы бір аюы кепті. Осы екеу қасына отырғызып қояйық мына достарын. Мына аюды былай отырғызайық, мына аюды былай отырғызамыз. Ал енді дастарханды дайындаймыз. Кәнекей, қыздарым, мынау біздің столымыз, аюдың столы. Мына тарелкалар, осындай тарелка берейік, жинап қояйық пока. Қазір тамақ берген кезде таратамыз, иә. Бұл доктор, доктор, сіз шыға тұрыңыз ары қарай. Бұл доктордың ішінде не бар екен? Бұның ішінде доктордың заттары бар. Ой, сіз ана жаққа отыра тұрыңыз. Қазір туған күн болайын деп жатыр, доктор. Қазір екеуі, біреу басы ауырып қалса, сізге барады, жарай ма? Мына жерге қойып қойыңыз, мақұл, сумкаңызды. Мына тарелка, мына туған күн иесіне әдемі тарелканы берейік былай. Так, жинайық мына жерді. Тарелкалар, мына кружкасы, шай ішеді, сок ішеді. Так, мынау сізге, мына тарелка сізге. Так, мынау бұл қыздың, бұл мамасы, бұл екі қабат, ішінде бөпесі бар. Так, Аяланың ойыншығы. Мен қызым бар еді, сол қайда? Қыздарыңызды білмеймін мен, сіздің қайда екенін. Біз туған күн жасап жатырмық. Мен қыздарыңызды білмеймін, сіздің қайда екенін. Пожалуйста. Қызым қайда? Маған не әкеліп берші, тамақ пісіретін әкеліп берші, газға тамақ істейік қонақтарға. Мынау стол, мынау, мынау бізде жел беретін, ыстықтап кетсе, достар. Ыстықтадыңыздар ма? Мына жел беріп шығайық сіздерге. Маңыз. Ой, қазір мен алайын. Так, не бар бұл жақта? Тамақ пісіретін бе? Тамақ пісіретінді аламыз. Так, бұны былай қоямыз газға. Ал тамақ салайық ішіне. Қандай тамақ пісіреміз? Манты пісіреміз, ә? Так, тамақтар, тамақтар. Біздің тамақтарымыз енді мынандай. Сіздердің тамақтарыңыз қандай екенін білмейміз. Так, мына ішінде мына, так, фартук. Міне, біз бүгін қызыл, қызыл тамақ жасай, а, жоқ, көк. Мына біздің салаттарымыз, балықтарымыз пісіреміз бүгін. Балықтар пісірейік, иә? Бізде қанша қонақ бар? Бір, екі, үш, төрт қонақ бар екен. Төрт қонаққа төрт балық пісіреміз. Так, балық пісіретінді әкеліңдер. Сіздер жыламаңыздар. Қонақ келген кезде тыныш отырады, жыламайды. Балықтар. Мына балықтарды пісіріп жіберейік. Так. Балықтарды пісіреміз. Енді Балықтар. Қалай отырсыздар, құрметті аюлар мен күшіктер, жақсы отырсыздар ма? А, тілек айтайық онда, иә? Достар, мына аюымызға, розовый аюға тілек айтып жіберейік. Туған күн. Айдай ханым, не істедіңіз? Тамақтың бәрін құлаттыңыз ғой. Туф. Қайтадан пісіреміз енді. Балықтарды жинаңдар, ал. Кір-кір болды енді, жуамыз балықтарды қайтадан. Тағы бір балық қайда? Төрт балық еді ғой. Согымыз да төгіліпті әні. Мына қойып қой согымызды. Сіз ба? Біз қонақтарға ғана. Онда сізге де балық пісірейік онда қазір. Маған, маған, маған. Айдай ханым! ABC деп пісіріп беріңдер, соны жеймін. ABCD? Онда газға қойыңыз, ABCD пісіріп беремін. Мына балықтарды онда мына аюларға сап берейік. Мына балық, мынау балық, мына. Сіздің тарелкаңыз қайда? Сіздің тарелкаңыз қайда? Жоқ па, не? Мына тарелканы сізге беремін онда. Міне. Мына сіздің тарелкаңыз. Мына сіздің қасығыңыз. Мынау салат. Так, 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 так. Мынау сіздің согыңыз. Мынау сізге. Мынау, мынау балық сізге. Сіздің қасығыңыз кән. Так, міне сіздің қасығыңыз. Осымен жейсіз сіз, мақма? Міне. Мына Айдай деген қыз ше, бәрін шашып жатыр. Мына балығының тарелкасы қайда кетті? Қайда мына балықтың тарелкасы? Неғып балық жерде жатыр? Оны, конечно, Айдай деген қыз құртты. Носкиің суық болса, шеш. Шештім, болды. Ал, ханымдар мен мырзалар, туған күнді бастаймыз. Так, сізге ABC деп түсіріп берейін ба? Да. A, B, C. Салыңыз онда тамақты. Ішіне салыңыз. Сок құйып берейін, иә? Қонақтарға. Маған да құйып бер. Так, ой, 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 ой. А, міне. Ішкіземіз. Сок ішіп отырыңыздар. Сок ішіп отырыңыздар, құрметті қонақтар, аюлар. Сок ішіп. Біз мына күшікке тамақ бермепті қой. Oh my God. Күшіктің тарелкасын беріңдер, тез тез тамақ беріңдер, ұят болады, қыздар. Тарелка қой алдына күшікке. Ая. Балық бер, балық, балық бер, ол балық жейді ғой, күшік деген балық жейді ғой. Балық тазы. Жаңа төрт балық пісірдім ғой, қайда біреуі? Кукланың кукла өте сықты кукланың. Кукланың. Сана вот. Қазір. Менің бөпем жылап кетті қазір мен. Мамасы қайда? Маме деп жатыр. Маме деп жатыр. Мамасы! Аққала бөпенің мамасы! Тезірек келіңіз мына жаққа, жылап жатыр бөпеңіз. А, ABC-сіне. Міне. Балық бер. А, балық бер, күшікке бер балықты. Ой, сәлем, достар, менің бөпем жылап кетті ма? Онда мен бөпеме барайын. О, жаным, жаным, жаным. Әке, мен қасыма жатқыз, мен қасымда құшақтап жатамын. Ой, Тоня, осы біреу, осы біреу балапан, осы біреу. Осы біреу балапандар. Мама, дай осы жасайсың. Вот. Тамақ істеп жатырсыз сіз. Кән, пианиномен өлең айтатын адам бар ма екен? Мен саған әкелдім ғой туғы. Өлең айтайық, кеттік. Сіз, мен өлең айтып беремін сендерге, достар, мен айтып беремін өлең, жарай ма? Мен. Жарайды, айттыңыз онда. Папай. Папай. Мен мұнда Әлемнің жарығы сыйладың сен маған, даланың әр гүлін жинадың сен маған, сен берген құстардың қанаты талмаған, даланың әр гүлін өзіңе жинаған. Әлдилеп, ой, беріңдер, менің пианиномды кім алды? Сейчас, пианино әкеліп берейін. Ой, берді маған пианиномды. Мына, мына батарейкасы жоқ. Ой, бұны да жоқ. Ойна. Рахмет саған, Аяла, дәу қыз бол, бақытты бол. Ой, рахмет саған, Айдай, дәу қыз бол, бақытты бол. Мына сен ойна. Сен Екеуіңмен. Әкеліп бер. А, мақ. Қандай өлең айтамыз? Менің әкем. Менің әкем. Аққала! Алып қоя бермес, Айдай. Менің әкем ең жақсы. Ай, айтпаймын өлең, болды. Өздерің айтыңдар, алып қоя бересіңдер, алып қоя бересіңдер менен. Бір сұғанас мен. Мәс. Құдып кет. Мені ат деді, мені қуып жіберді. Бөпемді әкеліңдер, мен кетемін. Бер бөпемді. Бер бөпемді. Бер. Менің де күшім көп. Әкел. Сүрпемеспін мен. Сенде сүрпемес жоқ менде. Әкел бөпемді. Қуып жіберем. Сен менен атат деймін көзіме сені. Кетпе. Кет. Менің бөпемді алып қойып, еще маған айтады, кет, бермеймін деп жатыр бөпемді. Мен оны айтады деймін, достар. Сен тағы келдің ба не? Кет бар. Очкиім болмаған дәу. Ай, ай шашым, ай шашым, ай шашым, ай шашым, жібері. Ойбай, пысымалда, ойбай. Ужас, қандай қыз. Ойбай, мына супермен. Супервумен де. Суперменмін. Ой, туған күніміз не болды? Жарайды, ладно. Тамақ бересің ба? Сап берші тамақтан тарелкалардың бәріне ма. Ебесиде піскен жоқ. А, ебесиде піскен жоқ. Піскен жоқ па әлі? Жарайды, мына пианинолар апарып тастаңдар онда, дастархан шашпай. Согымыз құлап қапты ғой согымыз. Сөйлеп қояйық. Мына қақпағын жауып қой онда, піссін. Кан, туған күнге кім өлең айтады? Өлең айтайық, давайте. Өлең айтып берші, Аяла, туған күнге. Аюдың туған күніне өлең айтып берші. Бүгін Аюдың туған күні емес, Кукланың туған күні. Жоқ, мына Аюдың туған күні бүгін, мына Аюдың. Аяла, онда мен ойнамаймын. Өйтіп лақтыра беретін болсаң бәрін. Қойып қой орнына қайтадан. Туған күніне өлең айтып бер. Подарка бер туған күніне. Ничего подарка. Берсе подарка. Тілек айт онда. Туған күнің құтты болсын, Аю деп айт. Қайда қашып кеттің? О май гад. Қайда қашып кетті? Жарайды, достар, менің туған күніме өлең айтпаса айтпай ақ қойсын. Мен өзім отыра беремін өйстіп, өзім балық жеп. Балық қасықпен жейді, қасықпен, вилкамен жейді балық. Талдан таяқты айтып берші, талдан таяқ. Талдан таяқ жас балай. Күшік, орныңа отыр. Күшік, орныңа отыр. Ой, жарайды, онда сумканы алшы жерден. Сумкаларды алшы жерден. Нельзя так делать, доча. Ойнайсыңдар ма, ойнаңдар. Тамақ сап бер кән. Балық жегіз. Балық жегіз алмай. Айдикос, саған не сап берейін, тамақ сап берейін ба? Бол, пісті. Пісті ма? Айдикошқа тамақ сап берші маған, қызыл тарелка. Тамақ. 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 Өзім аламын онда тамақты. Бу-бу. Это что? Стоп. Ма, Айдук. Ням-ням. Қасығың қайда? Қасығың қайда? Міне майысып қалған қасық. Қасығыңды ал. Ма. Міне, Как Какай, какай болып кеткен ба? Басқа қасық берейін ба? Ма, вилка саған онда, ма. Ап. Өзіме көп тамақ салам. Ой, ей, вилкам жеп қойма. Ей! Ойбай, мына қыздай өзіне көп тамақ салады. Болды, жібер, жібер. Ту, үйіміз шашылып кетті ғой, мынау не бәле мынау? Үйің сасылғы. Сасылып кетті. Шашып тастаңдар үйді. Мынау не керегі бар мынаның? Апарып тастама керек болмаса. Мамаң қарны жоқ. Кукла мама жоқ. Мен Ап. Жібер менің вилкамды. Ап. Жібер менің вилкамды. Қасық. А, қыздар, торт әкелейік та. Давайте туған күнге торт. Ей, мені туғасыңдар. Happy birthday to. Міне, Аюдың туған күніне торт. Ту-ту-ту-ту-ту. Қоямыз ортаға, кән. Happy birthday дейміз. Birthday to you. Happy birthday. Айдок, айтшы happy birthday. Happy Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ей, сен уф демейсің ғой? Аю уф дейді ғой. Аюдың туған күні ғой. Май туған күні. Аюдың туған күні. Май туған күні. Ал торттан кесейік онда, ханымдар. Чық, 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 чық. Осымен бүгінгі ойынымыз бітті. Қазір енді дастарханның бәрін жинаймыз. А, торт бермейсіңдер ме? Торт береміз, сонымен ұйықтайды. Аюлардың бәрін ұйықтатамыз. Жақсы, сау болыңыздар, достар. Кетпеймін. Келесі кездескенше, пока. Мен кетпеймін.